Түркістан облысының колледждерінде заман талабына сай 10 жаңа мамандығы ашылады. Бұл туралы облыс әкімі Дархан Сатыбалдының төрағалығымен өткен мәжілісте айтылды. Өңірдің білім сапасын көтеру мақсатында Түркістан облыс әкімдігі мен Қазақстан Республикасы оқу ағарту министрлігі Түркістан облысының 2024-2029 жылдарға арналған білім беру жүйесін дамытудың өңірлік жол картасы қабылданған болатын. Осы орайда баршаға қолжетімді сапалы білім ұлттық бағдарламасын Түркістан облысында іске асырудың жол картасы әзірленіп бекітіледі деп күтілуде. Мәжілісте Түркістан облыстық білім басқармасының басшысы Қалымжан Жұмашевтың есебі тыңдалды. Оның айтуынша, былтыр талапқа сай балабақшаларға ғана мемлекеттік тапсырыс берілген. Нәтижесінде 2 миллиард теңге бюджет қаржысы үнемделіп, мемлекетке кері қайтарылған. 2023 жылы үнемделген 1,2 миллиард теңге қаржы есебінен 96 мемлекеттік балабақша ағымдағы жөндеу жұмысынан өткен. 2024 жылдың 13 ақпанынан бастап балабақшаларға мониторинг жұмыстары жүргізіледі. Облыстағы 1389 балабақшада 159 мың астам бала тәрбиеленуде. 2023 жылы мемлекеттік тапсырыс орналастырылған қағидасына сәйкес 2 рет конкурс жарияланып, 6 қыркүйекте конкурстық комиссия шешімімен 8532 орынға мемлекеттік тапсырыс берілген, 17 қарашада 9 мың орын конкурсы жарияланып, оған 12 мыңнан астам орынға өтініш қабылданды. Конкурстық комиссия шешімінің талаптарына сәйкес келгендерге олар бізде 5996 орынға мемлекеттік тапсырыс берілді. Мемлекеттік бюджет есебінен 2023-2025 жылдардың аралығында 96 мектептің құрылысын салу жоспарланған. Оның 20-ға жуығы тапсырылған. Ал жайлы мектеп ұлттық жобасы шеңберінде 2023-2025 жылдары жобалық қуаттылығы 49 мың оқушыны қамтитын 63 мектептің құрылысын жүргізу көзделген. Білім беру инфрақұрылымын қолдау қоры есебінен 2024 жылы облыста 8 мектептің құрылысын жүргізу ұсынылып, облыстық мәслихаттан қолдау тапқан. Біздің Түркістан облысы бойынша жол картамызда 159 тармақтан тұратын үлкен іс-шара қарастырылды. Оның біреуі мынау бірінші бағыты балабақша жайлылық пен даму аумағы, екінші әр мектеп ең жақсы мектеп бағдарламасы атаулы, және де колледж жұмысы кадрларды даярлау негізінде болыну деген бағытта бойынша үлкен 159 тармақтан тұратын жол картасын біз осы күні кеше оқу ағарту министрлігінде докладымызда қолдауын тапты. Басқарма тарапынан оқу жылының соңында білім деңгейі ең төмен 100 мектепті электронды журнал арқылы анықтап, сол мектептерге арналған мақсатты жұмыс жоспары әзірленбек екен. Бұл ретте тиісті әдістемелік және менеджменттік көмек ұйымдастырылмақ көрінеді. Қауіпсіз мектеп жобасы аясында 7152 дана бейне камера орнатылып, 750 мектептің бейне бақылау жүйесі полиция департаментінің жедел басқару орталығына қосылған. Мемлекеттік 938 білім беру мекемесі 100% дабыл батырмасымен қамтылған. Колледждерде білім сапасын көтеру жұмыстары қарқын алғанын айтқан басқарма басшысы гранттар толық игерілгенін жеткізді. Осы орайда 2024-2025 жылдары еңбек нарығының сұранысына сәйкес мамандығым болашағым жобасы аясында 10 жаңа мамандық ашылмақ. Ол үшін өңірге қажетті жаңа кәсіптердің атласы қайта жасақталуда екен. Колледж мамандары шетелге тәжірибе жинауға жіберілмек. Бұл бағыттағы жұмыстарды жандандыруды тапсырған облыс әкімі басқарма басшысы мен аудан қала әкімдері кадр мәселесі. Жайлы мектеп жобасына бөлінген жер телімдерін заңдастырып, жұмысты ширатыңдар деді. Білім саласында индикаторлар бар ғой, біз жалпы мынау бізде министрліктен беріп отырған, сосын сіздер мынау 2024 кіргеннен кейін 24-тің соңында қай орынға көтерілеміз деген сіздердің өздеріңіздің деңіз болу керек мақсаттарыңыз. Күл аудандарды тексертеміз, қайта қайта мониторинг жасатамыз, балабақша, мектеп, колледждерге бәріне кіреміз. Бәрін пока турламағанша бір неге келмейміз. Теріс ойлы сондай бір азаматтар болатын болса, немесе сіздің әріптестеріңіз болатын болса, олар әзірден жұмыстан кете берсін. Мына жұмысқа бизнес сияқты есептеп кіргендер. Индикатордан бірінші ондыққа кіруге соған маған нақты көзіміз жететіндей не жасаңыздар, не істеу керекпіз. Сондай ақ мәжілісте ұстаздардың біліктілігін көтеру, кәмелет жасқа толмағандардың арасындағы құқық бұзушылықтар мен суицидтің алдын алу, колледждердің білім сапасын зерделеу және саладағы өзге де мәселелерді ретімен шешу жөнінде ұсыныстар айтылып, тапсырмалар берілді.
Түркістан облысынан Гүлнар Асқарқызы, Ербол Махашев, жаңалықтар.